Елімізде тұмау және жедел респираторлық вирустық инфекция өршіп тұр. Ауру көбіне жас балалар арасында белең алған. Індет жыл сайын мутацияға ұшырап, оны ауыздықтау қиынға түсуде. Коронавирус пен түрлі маусымдық сырқаттан қалай сақтанған жөн? Тілші тарқатсын. Елімізде жедел респираторлық вирустық инфекция жұқтырғандар мен тұмауға шалдыққандар саны 20% өскен. Жыл сайын күз және қыс мезгілінде өршейтін бұл сырқат түрі көп дегенде тек 3 тәулікке ұласатын. Тұмаудан айырмашылығы да осында. Ең жаңағы өршейтін уақыты ол күз және қысқы уақыттар. Ол кезде адамдар не істеу керек? Профилактикалық шаралар қолдану керек. Ол мысалы жаңағы күз уақыты келген кезде өзі адам ағзасы жаңағы витаминдік жетіспеу болады. Сол кезде өзі қажетті витаминдерді ішіп, жаңағындай жеміс жидектерді жеріп, ағзаны көмектесу керек ағзаға. Жалпы жедел респираторлық вирустық инфекция жеңіл түрде өтетін сырқат түрі болғанмен оған немқұрайлы қарамау қажет. Мәселен, шұғыл көмекті қажет ететін белгілерінің бірі дене қызуының 38-40 градустан жоғары болуы. Сонымен қатар бастың қатты ауруы және демікпе. Десе де алғашқы белгілер байқала бастаған уақытта жылы су ішіп, иммундық жүйеге көмек берген жөн дейді дәрігер. С витамині негізі ең, бірақ та С витамині ішкеннен адам жаңағы жүрегімен ауырмайды деген ол заң емес. Ауру мүмкін, бірақ та жаңағы оңай түрде өтіп кетеді 3-4 күннің арасында. Егер де асқындырып алса, ол қандай жағдайда асқындырып алады? Адам жаңағы пациент дейміз, адам дейміз үйде өзі мысалы емделген кезде дұрыс емделмейді. Жедел респираторлық вирустық инфекция жеңіл түрде өтетіндіктен халықтың басым көпшілігі оның еміне мән бермейді. Осылайша ауру адам өкпесіне бронхит болып түсіп кетуі мүмкін. Сол себепті уақытылы тамақтанып қажетті дәрумендерді қабылдаған абзал. Себебі республикада А және Б вирусының айналымда жүрген анықталды. Сонымен қатар індетке шалдыққандардың 60% 14 жасқа дейінгі жасөспірімдер. Ақсәуле Серхан, Серік Тоғаев, Наталья Зайц, 5-арна.